композитный панельге қатысты мына каркас, яғни сварочный жұмыстарымыз квадрат трубалардан толық аяқталып тұр. Байқасаңыздар болады. Біздің ең соңғы біз күтіп атқан сұлулықтың примерно формасы шығып тұр уже. И мынау участокты байқасаңыздар, қазір бізде тегістелгенін, анау дождеприемниктерімізді байқауға болады. И бұл жердегі біздің ол моменттердің барлығын жасау барысында іштен шығатын су болсын, участокте ертең жауын шашыннан, қардың еруінен пайда болатын сулар болсын, ешқандай лужайка бір су жиналу моменттері болмас үшін, оның барлығын бізде Рәкең бастан аяқ уровеньдерінің бәрін толық қадағалап, нивелермен биіктіктерінің барлығын бекітіп, ұсталарға мына жерде байқауға болады. Каждый момент брусчатканың өзінің черновой отметканың бәрін көрсетіп. Мына жазылып тұр екен ғой, брусчатка деп әдемілеп жазып қойыпты. Соқырға таяқ ұстатқандай қылып. Иә, мына жерде қарап отырсаңыздар, яғни брусчатканың беткі уровені берілген бізде, яғни брусчаткамыздың үсті осы қара маркердің үстімен бірдей болады. Алдыңғы фундаментіміз толық, яғни мына жерге керекті бізге 90 см сақталынды. Осы уровеньнен бізге көшеге қарай, яғни уклонды жіберетін боламыз. Мынау сварщиктерге де осы отметка көмектесті, өйткені бізге өзімізге керекті каркасты осы жерге дайындап кетті. Артқа қарай өтейік, біз жаңағыдай нивелермен не атып жатырмыз, қандай уклон беріп жатырмыз, сол туралы. Процессті тура жүріп жатқан кезін көрсетіп жіберейік. Түсіндіріп өтеміз. Біз общий үйімізге жалпы саны 6 штук дождеприемник алдық. Яғни жаңбырды қабылдаушы болып тұр қазақшасы. Мынаны толығырақ ашып түсіндіріп кетейік. Бетіндегі бұның пластмасса решеткасы деп болады. Біз енді жаңа нагрузканы көтерсін деп специально нержавейка металлическийін алдық. Жоғарыдан бастайықтар екен, мынаяқтан суағар түсіп жатыр бізде. Суағар түседі, мына жерде мынау жабылып тұрған кезде суағар келіп, мына жерде ертең гранит болады. Соның есебінде біз алып, суағарымыз трубасы осыған қарап тұратын болады. Осы жерден келіп, тура осы жерден бітеді, су ішіне қарай түседі. Мынау жаңағындай бетіндегісі ірі мусорларды ұстап қалуға, және іш жағында. Мынау ішінде тағы бір ашып көрсеңіздер болады. Бұл былайша айтқан кезде пескосборник деп аталады. Яғни ішіне жапырақ болсын, болмаса құм сияқты мынау суағармен келетін сондай нәрселердің барлығы осы астына тұнып, одан кейін барып біздің мынау жүздік трубамызға қосылып кететін болады. Яғни мынаның толып қалу қаупі яғни өте аз, төмен да. Былайша айтқан кезде. Мына дождеприемникті байқасаңыздар, бір ыңғайлысы әркім өзінің участогіне байланысты, мынаған қосылатын трубалардың диаметріне байланысты, немесе брусчатканың бетімен келген жағдайдың өзіндегі мынау лотоктың іздері тұр, мінекей. Лотоктың іздері тұр. И мынау іш жақты байқайтын болсақ, мынау біздегі мысалға былай тұру қажет болатын болса, ол кезде мына екі шетіндегі бортиктер алынады да, былайынан қойылып, ситуацияға байланысты өзгертіледі. Өте ыңғайлы, мына былай қойып жіберуге де болады деген сияқты. Жалпы көмегі де көп и универсальный болып әдемі жасалған. Бұл ешқандай реклама емес. Бұл болып жатқан процесстерді қалай бар солай көрсетіп жатырмыз. Мынау бірінші пескосборник болатын болса, біздің мынау жаңбырдың толық су мынаған өтіп барғаннан кейінгі бізде арғы бетте тағы да колодец бар. Общий үйден шыққан сулардың барлығын жинайтын колодец бар. Ол жақта да түбінде тынатын болады. Былайша айтқан кезде алдағы болатын бір шаңды, дауылды кездегі жиналып жатқан құм болсын, басқа болсын, сіздің мынау уже ремонттың бәрін бітіріп, енді ары қарай дұрыс өмір сүрем ғой деген кезде қосымша проблема болмас үшін, оның барлығын осы құрылыстың басында ескеріп кетіп жатырмыз қазір. Бұның жаңа дождеприемникте де біз бет алды қоя салған жоқпыз. Ертең бұл дождеприемниктің беті, яғни біздің келетін жаңағыдай брусчатка болсын, немесе гранит болсын, соның бетімен бірдей болу керек. Ол отметканы біз мына толға беріп қойғамыз. Мына жерде сол уровеньмен, яғни осы дождеприемниктерді қойдық. Бұл уклон, бұл уровень бізде қайдан келді, қазір толық айтып кететін боламыз. Мына жерде ұсталарымыз жазған, брусчатка деп, негізі брусчатка болып жазылады. Ұсталарымыз. Біздің грамматикалық қателігіміз емес. Басында негізі қос блок болсын, үлкен үй болсын салынбай тұрып, яғни біз бұның отметкелерін, яғни уровеньдерін қайдан алдық. Көшеміз біздің оң жағы мен сол жағының өзінде 30 сантиметрдей уклон бар. Біз соның ең биік нүктесінен алдық, что мына территориядағы судың барлығы көшеге қарай кетсін деп. И қосымша жәнедегідей дождеприемниктерді істеп жатырмыз. Яғни біз метрге 1 сантиметр уклонмен алып, яғни үйіміздің артынан көшемізге дейін 40 сантиметр уклон бердік. Анау ең бірінші сериямыз бар ғой, салған. Ең бірінші серияларда мынау біз
ертең котлован қазылатын болғандықтан, мына жаққа техника жете алмай қалғандықтан, құрылысшыларға дискомфорт тудырмас үшін деп айтқанбыз негізі. Біз мына бірінші хозблокты бастап жатырмыз деп. Дәл қазір бізде участоктың арғы бетіндегі төрінде орналасқан хозблок, яғни сыртқы әжетхана, барбекю зонамыз, тех помещениеміз, мастерскойымыз, тапсырыс берушінің талабы бойынша қандай қажет дүниелер болды, соның барлығы ескеріліп, жобаланған алғашқы құрылыстың опалубкілері, подушкасы құйылып, опалубкасы қойылып, қазір жұмысы жүріп жатыр. Себебі біз үй түсетін аумақ алдында болған екен, бұл жаққа доступ жабылып қалады алдағы уақытта. Сол үшін біз осыдан бірінші бастадық. Сол жерде Рәкең отметкіні хозблоктың фундаментінің биіктігі қаяқтан шықты. Соны айтып кеткен кездегі момент қой. Сол моментке біз енді келіп жатырмыз. Яғни оның барлығы жаңағыдай келдің, участокты көрдің, просто тактовай мына жерге мынаны саламыз, уровень биіктігі мынандай болады деп айтылмайды. Яғни оның барлығы яғни көшеден тағы да жаңағыдай подвалдың мысалы цокольный этаждың биіктігінен, цокольіміз жаңағы хозблоктың фундаментінің биіктігі, үйдің фундаментінің биіктігі қанша болу керек деген сияқты, котлованның тереңдігі қандай болады, сондай дүниелердің барлығы ескеріліп, есептеліп, содан кейін барып шешім қабылданып шығатын нәрселер. Яғни ол моменттердің барлығына өте аккуратно қарау керек. Өткенде Нұрекеңе де мысалға айтып келіп жатырмын ғой. Мысалға бір рет атып кеткеннен кейін мен 1-2 сағат немесе бір күн араға уақыт салып, екінші рет қайтадан бір тексеріп кетемін да. Өйткені адам жаңағыдай ойы әр жақта болып, жаңағыдай отметкілер дұрыс болмайтын болса, ертең зданияның бәрін көтеріп қойғаннан кейін, яғни біреу биік болады, біреу төмен болады, немесе уклон болмай қалады деген сияқты сондай бір жағдайлар болуы мүмкін. Сол үшін жетіреп өлшеп бір рет кескен дұрыс болады. Жаңағыдай отметкіге қарайды, басқаға қарайды. Бастапқыда бір отырғызды, бәрін бір тексеріп алды да, сонымен до конца сол тұрады деп ойлайды. Ол енді бұл тағы бір нәрсенің дәлелі. Прораб болыңыз, тапсырыс беруші болыңыз, кім болсаңыз да құрылысшылармен, яғни ұсталармен дұрыс мәміле болған дұрыс. Дұрыс мәміле болмайтын болса, осылай кейбір процесстер, кейбір моменттер болған, зияны тиіп жататын. Енді көп қой, елдің арасында аңыздар көп, құрылыс жүріп жатқан кезде дуалдың арасында бірдеңе тастап кетіпті деген сияқты дүниелер болып жатыр. Ондай сіздің бүкіл құрылысыңыз бітіп, енді рахаттанып үйіңізде шай ішіп отырған кезде сондай моменттер дұрыс емес, дискомфорт тудыратын, ертең құрылысты бұзып, бір дуалын бұзып, ішінде не бар, неге олай болып, неге бұнда иіс шығып жатыр деген сияқты нәрсенің бәрін болмас үшін бастапқыда мәміле дұрыс болған. Жалпы негізі кез келген сала болсын, адам мен адамның арасындағы мәміле ол біраз дүниені шешеді. Енді оны барынша құрылыстың кезінде сақтау керек. Өйткені құрылыста әртүрлі моменттер болады, ашуланатын сәттер болады, өз-өзін ұстайтын сәттер болады. Сенің мұсылмандығыңның былайша айтқан кезде сыналатын моменттері ғой ол. Біреулер айтады, құрылыстың үсті әдемі, гладкі графикпен жүруіне материалдардың дұрыс келуі, басындағы жүрген прорабтың біліктілігі, іштегі жұмыс жасап жатқан құрылысшылардың біліктілігі, болмаса жаңағы проекттің дұрыс болу керек деген сияқты моменттер. Бұның барлығы өте орынды, бірақ ең тоқтамау керек дүние ол мынау екен ғой, Рәке. Мен сіздерге бір несін ашайын. Секретін ашайын, құрылыс дұрыс жүріп, дұрыс тоқтамас үшін, дұрыс мәміле болу үшін жаңағы айтып жатқан ұсталар мен тапсырыс берушінің арасындағы дұрыс мәміле болу үшін осы дүниені тоқтатпау керек екен. Соны ескеріңіздер. Біз жаңағыдай отметкілердің барын айтып өттік қой. Мына жерде хозблоктың фундаментіне және үйіміздегі фундаменттерге біз отметкілердің барлығын беріп шыққанбыз. Бұл жерден біз подвалға түсетін лестницамыз бар. Сол лестницадан ары қарай және көшеге, ол лестницадан бері қарай және көшеге қарай уклондарды жібердік. Яғни арттағы уклондарды біз суағарларымыз болған үшін бұл жерде территория кішкентай, яғни уклонды минимальный қылып бердік. Метрге 0,5-0,6 мм деген сияқты. Ал алға қарай уже метрге сантиметрмен біз көбірек уклонмен бердік. Яғни мына жақта территория кішкене үлкендеу, сол үшін жаңбырдың суы тезірек көшеге кету үшін. Ол біз былайша айтқан кезде былай қарасақ көзге қатты білінбейді негізі уклон бар екені. Ал егер жаңағыдай метрге 3-4 сантиметр болса, ол кезде қатты білуі мүмкін және адамға жүрген кезде де ыңғайсыздық тудыруы мүмкін. Біз үйдің алдына, яғни аулаға келдік. Бұл жерде бірінші бұрынғы времянканы айтып өтсек болады. Времянканы біз бұздырдық. Мына жерде тұрған времянканы толық бұзып алып тастадық қазір. Бұл жерде де бір қосымша лайфхак айтып өтейік. Бізде алдыңғы уақытта мынау алдында тұрған террасаларды біз толық толтырмадық. Өйткені мына жерде бізде бір гаражымыз болды. Сол гараждың шлакоблоктарын, одан кейін мынау бізде салынған глиноблок еді, мына жердегі времянка, сол глиноблоктарды арнайы техникамен бұздырып, осы жерлерге тастаттық. Бұны жаңағыдай көп жағдайда бізде сыртқа шығарып жіберіп, қайтадан таза топырақ алдырып сөйтіп жатады. Оны былайша айтқанда өзіміздің участке қолдануға болатын дүние болса, қолданып тастағандарыңыз дұрыс болады. Одан кейін жаңағыдай отметкеден біздің
заборға дейін, яғни 15 метр болды. Сол 15 сантиметр уклонымызды алып, біз фундаменттің уровенін бердік. Одан кейін фундаменттер құйылды. И қосымша калитканың, навестің, және машина тұратын, және де аликабондпен қапталатын тумбаларымыздың орындары белгіленіп, олардың барлығы қойылды, яғни квадрат турбадан. Бұл жерде екі тумбалардың арасы шлакоблокпен өрілетін болады, яғни декоративный штукатурка болады, ал жаны тумба тұрған орындар аликабондпен, яғни композитный панельмен қапталатын болады. Навеске қатысты. Навеске қатысты, біз басында бетоннан құямыз ба деген жоспар болған. Бізде дизайн бойынша арғы шетте, забор жақта екі стойка, одан кейін бер жақта, яғни тура мынау террасамыздағы жалюзи сияқты тура сол формада, сол расстоянияда почти турбалар қойылу керек болған. Яғни сол нәрсені біз бұзбас үшін толстостенный квадратный турба. Алданбаңдар жігіттер, жоқ елеске көңіл борар, қызығың мол емес пе ай. Ақылды жар жүйрік ат, әсем әуен тіршілікте шын бақыт сол емес пе ай. Навеске қатысты біздегі қазір дизайн бойынша біздегі террасадағы жалюзи жалғасу керек болған. Мына жердегі 5 квадрат турбамыз, оның біз основной қазір каркасқа қатысты екеуін ғана бекітіп, основасын барлығын құйып қойдық. Бұны біз толықтыратын боламыз тағы да. Не үшін квадрат турбалардан жасап жатырмыз? Не үшін кәдімгі арматураны тоқып, колонна не үшін көтермедік, колонна ригель қылып не үшін істемедік біріншісі. Болмаса кәдімгі шлакоблоктан не үшін істемедік? Сол ақпараттарды беріп жіберсек. Біз мына жерде толықтырып өтейік. Навесті қарайтын болсақ, бізде екі ақ стойка тұр, яғни пролет өте ұзын, 11 метр почти пролетіміз. Колоннаны көбейтпеу үшін, яғни дизайнды сақтау үшін, осы толстостенный квадратный турбаны қойып, және үстіне де тура осы размердегі, осы қалыңдықтағы квадратный турбалар қойылатын болады. Егер біз бетоннан істейтін болсақ, біріншіден колонналарымыздың размері үлкен болады, одан кейін үстіне құйылатын ригельдің де биіктігі де уже 70-80 сантиметр болып кетуі мүмкін. Яғни ол есеппен шығатын нәрсе. Сол кезде біз өзімізге керекті нәрде, яғни 6 метр болса скатымызды жоғалтып аламыз. Яғни скат почти жоқ есебінде болады, бір 10 сантиметр ма көтерілуі мүмкін. Яғни сондай нәрселердің барлығын ескеріп, ақылдасып, осындай шешімге келдік. Квадратный турбаларды қойып, жалюзиді де, как раз колоннаның турбаларын, ригельдердің барлығын квадратный турбадан істейміз деп. И біздегі мынау қазір іш жақтағы толық дренаждың, сантехникаға қатысты дренаждың осы жерден қазылу себебі біздегі көшенің арғы бетінде орналасқан канализацияны люктің осіне тураладық. И осы жерден байқауға болады, мынаны толықтырып кете салайықшы. Біздің обратный клапан туралы не преимущество береді бұл? Яғни бұл үй жақтан келген, яғни су болсын, яғни канализацияның ішінде жүретін, былай қарай өткенмен обратно егер ұратын болса, автоматты түрде өзі жауып қалады. Яғни үйдің керек бізге келе жатқан турбаға қарай, обратно еш нәрсе өтпейді. Сол үшін яғни қойылып кеткен нәрсе. Бұда да преимущество көп. Көп үйлерді байқайтын болсаңыздар, мынау канализация болсын, или септикке болсын қосылған кезде обратно ішке қарай иіс шығады. Ондай бір жағымсыз иістер шығып жатады деп жатады. Ондай нәрсе болмас үшін осы дүниелер алдын ала ескеріліп кеткен дұрыс болады. Кейін мына жерде бізде алдағы уақытта забордың, яғни воротаның орны мынау болатын болса, біздің мынау турбалардың үстіне нагрузка түспес үшін тағы да қосымша процедуралар жасалады. Себебі өйткені біздің воротамыздың бір бетін бекітілетін турбасы осы тура осының үстіне сүйіндеп тұр. Оны да толықтырып өтетін боламыз. Бұл жерде тағы бір қосып кететін нәрсені қарап тұрсаңыздар, мынау көк түстегі полипропилен, яғни немен судың турбасын қаптап өткенбіз. Мынау өзімізге керекті негізі бір 70-80 сантиметр тереңдікке жатқанмен, алдағы уақытта мысалы қыс қандай болатынын білмейміз. Мысалы былтырғы, биылғы сияқты қыстар болатын болса, яғни көп жерлерде былайша айтқан кезде судың турбалары қатып қалып жатты. Сол үшін біз қосымша ол нәрсені алдын алу үшін қосымша біз утепление жұмыстарын жасап кеттік. Ол қосымша жұмыс жасалды, бірақ соның өзінде біз Шымкентке, біздің регионға қатысты глубина промерзаниені ескердік, ол тереңдікті ескердік. И мынау тағы да алдын ала ертең алда действительно қандай ауа райы болатыны белгісіз. Сол себепті былайша айтқан кезде барлық алдағы болатын қауіптің барлығын ескеріп, қосымша жұмыстардың барлығы жасалып өтіп жатыр. Біздің құрылыс жүріп жатқан үйдің орналасқан жерінде сырт жақта
центральный канализация бар. Иә. Центральный канализация бола тұра, мынау не колодец, септиктің орны ма деген сияқты сұрақтар болмас үшін, осыны сразу ашып кетейік. Иә, біз жаңағыдай айтып өттік қой. Үйдегі барлық жаңбырдың суларын водотводный дренаж арқылы біз алып шығып жатырмыз деп, және дождеприемниктен. Сол дождеприемниктен келетін, яғни трубалардың барлығы осы жаңағыдегі колодецімізге келіп жиналатын болады. Сол үшін біз бұл нені істеп кеттік. Жүйелілік бір трубаның орны қалған. Бұл да бір аварийный выход болып қалатын болады. Мына жерде зеленый зонаның орнына біз турлап істеп кеттік бұл колодецті. Алдағы уақытта мүмкін жаңағыдей тазалау керек болады, болмаса бір ашу керек болатын болса, біз бетонды сындырып далбит етіп жатпай, яғни мына крышкасын ашып, керекті нәрселерді ішінде істеуге мүмкіндік Газонның болатындай. бетінде бірдей болып тұрады ғой, Бірдей болып тұрады, иә. мынау көміліп кетеді. Көміліп кетеді, иә. Иә, бұл жерде жаңа айтылып жатқан тек қана жаңбырдың суы түсетін болғаннан кейін, іште кухнядан бір майлы болмаса әжетханадан шығатын жаңағыдай дүниелер емес. Бұл жерде жаңағыдай сіңу процесс тоқтатпайтын болғаннан кейін, таза табиғи су түскеннен кейін, бұл бізге біраз ұзақ уақыт қызмет жасайтын анық, иә? Өйткені тем более бізде дождеприемниктің ішінде пескосборник болып жаңа таныстырып өткен. Сосын осы келіп жатқан каналға қатысты мына жерде қазір біз су сеуіп жатырмыз. Иә? Қарап. Ненің траншеяның орнын толық біздің трубалар өтті, су сеуіп жатырмыз. Траншеямыздың мынау бүйтіп жалғасын ары қарай су сеуіп бара жатқан Муза екеніңді байқауға болады, Музафар мырзаның. Муза! Мәге, бір қарап жерсеңіз, Мәге. Муза! Бір бүйтіп қойыңызшы, кән. Автополив. Бәрекелді. Дилшатпен қиям бізде. Дилшат қиям деген жігіттер жүр. Мастер осы бәрекелді. құрылысқа ат салып жүрген жігіттер. Бұл ревизия бізде, яғни аварийный выход. Мына жерде кухня бар. Кухнядан, яғни ертең ыдыс жуған кезде, басқа қылған кезде, яғни майлы дүниелер ағып, канализация кететін болады. Сол кезде яғни толып қалу, именно осы кухнядан басылатын жер, яғни толып қалу қаупі бар. Сол үшін де біз бұған қосымша жаңағыдай жүздік труба тастап, мынау бетінде крышкасы ашылады. Сондай қылып істеп кеттік. Мына жерден ашуға болады негізі. Мына. Бәрекелді. Алдағы уақытта тазалатып жатқан жағдайда осы жерден келеді, тазалайтын мәселелер үйдің ішіне кіріп жүрмейді. Мамандар келеді, осы жерден өздері тазалап тастап кететін болады. Так, бұл жақта, бұл жерде де бізде зеленый зона. Алдағы уақытта оны бөлген кезде барлығын көрсететін боламыз. Бұл жердегі қалдырылған трубалар автополивке және де скважинаға тасылған трубалар. Алдағы уақытта мына жерлерді қазып, бұзып істеп жүрмес үшін істеліп кетті. Бұған яғни мына жерге зеленый зонаға 1 тонналық емкіс қоятын боламыз. Лакоблокпен жанын жауып, және де автополивтің миында осы жерге жайғастыратын боламыз. И жаңағыдай құдық дейміз ғой енді қазақша. Скважинаны біреулер қажет етпейді, болмаса алда бір 5-10, болмаса 7-8 жылдан кейін оказывается керек екен бізге деп сонша жасалып қойған дүниелерді брусчатканы, газонды бетін ашып қайтадан шығынға шығып жүреді. Сол себепті құрылыстың бастапқы кезінде кішкене шығыннан қашпай, осы дүниелер сразу ескеріп кетсеңіздер, алдағы уақытта кез келген 2 жылдан кейін, 3 жылдан кейін болсын, сіз керек деп шешкен жағдайда орны дайын тұрады. Сондықтан ескеріп кетсеңіздер, біраз шығындарыңызды қысқартады алды. Адасаңыз өмірде бәрінен де сол қайғы, мұң орнаса көңілге серпілмесе болмайды. Ей, гүл жайна, күлде ойна, қыз бозбала шағыңдай. Эверест жобамыздың кезекті сериясы аяғына жетті. Өткен сериялардың барлығын көрген болсаңыздар, сол жақтағы бір қандай да сұрақтар болатын болса, комментарияға жазып кетіңіздер. Міндетті түрде ол комментарияға толық жауап беретін боламыз. Және де сіздің құрылысыңыздың барысында болып жатқан егер сұрақтар болса, оны да комментарияға қалдырыңыздар. Бұл алдағы уақытта видеоларда сол нәрсені қосып, толықтау ақпарат беріп өтетін боламыз. Барлығына толық рет-ретімен тоқталатын боламыз. Сіздермен бірге болған мен Нұрдәулет Алтен және Рүстем Тәліп. Аман болыңыздар. Make it quick, I'm a nigga, bitches, I'm a nigga,